Эврика газета баспа нұсқасында сәрсенбі күні шығады. Эврика газета электронды нұсқада кез келген күні оқылады. www.rikatv.kz сайтында жаңа номер мен материалдардың мұрағаты, фотосуреттер мен бейнелер, сауалнамалар мен байқаулар және тағыда көптеген қызықты нәрселер бар. Оқыңыз, түсініктеме беріңіз, тақырып жіберіңіз. Эврика газета енді Android және iOS мобильді қосымшасында. Бүгін терроризмді насихаттады деп айып тағылған қала тұрғындарына үкім шықты. Қуанышбек Жайлаубаев 8 және Азамат Баймұрдин 7 жылға сотталды. Қызым, саған айтамын, келінім, сен тыңда, бұдан былай жемқорлар соты оның ұжымының көзінше өтетін болады. Биыл ақтөбеліктерге 39 миллиард теңгенің медициналық қызметі тегін ұсынылады, 63 медициналық мекеме тегін қызмет көрсетеді. Эфирде тәулік ақпаратты бағдарламасының қорытынды жаңалықтары, студияда Гүлбаршын Аққатова, қайырлы кеш. Бүгін терроризмді насихаттады деген айып тағылған қала тұрғындарына үкім шықты. Қуанышбек Жайлаубаев пен Азамат Баймұрдин өткен жылдың 5-ші қыркүйегінде қамауға алынды. Жұмыс орнында бірнеше адамға лаңкестікті насихаттаған үшін олар 7 және 8 жылға бас бостандықтарынан айырылды. Өңірдегі құрылыс нысандарының бірінде күзетші болып жұмыс жасаған Қуанышбек Жайлаубаев пен Азамат Баймұрдин жұмыс орында бірнеше қызметкерге терроризм жайлы ақпарат таратқан. Олар экстремистік топтардың мүддесін насихаттаған. Тергеу кезінде олардың сөздері жазылған бейнетаспа дәлел ретінде пайдаланылды. Бейбіт тұрғындардың санасын улаған сотталушыларға бүгін нөмірі 2-ші қалалық сот үкім шығарды. Қуанышбек Жайлаубаев 8, Азамат Баймұрдин 7 жылға сотталды. Жайлаубаев Қуанышбек Айтқұловичті Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 256-шы бабының 2-ші бөлігімен қаралған қылмысты жасаған үшін кінәлі деп тауып, оған 8 жылға бас бостандығын айыру жазасы тағайындалсын. Жаза сотталған Жайлаубаев қылмыстық атқару жүйесінің қауіпсіздігі бар жоғары мекемесінде тағайындалсын. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 14-ші бабы 1-ші бөлігінің негізінде Жайлаубаевтың әрекетіне қылмыстардың қайталануы танылсын. Баймұрдин Азамат Сансызбаевичті Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 256-шы бабының 2-ші бөлігімен қаралған қылмысты жасаған үшін кінәлі деп танып, оған 7 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Жаза сотталған Баймұрдин мен қылмыстық атқару жүйесінің қауіпсіздігі орташа мекемесінде тағайындалсын. 27 жастағы Қуаныш Жайлаубаев террорлық ақпарат таратқаны үшін 2014 жылы сотталған. 4 жыл жазасын өтеп шығып, қайтадан темір торға қамалды. Өткен іс-әрекетінен сабақ алмаған бұл азамат қатаң тәртіптегі түзету мекемесінде жазасын 2-ші рет өтейтін болды. Ал Азамат Баймұрдин бұрын-соңды құқық бұзу әрекеті тіркелмегені ескеріліп, 7 жыл жалпы тәртіптегі абақтыда жазасын өтейді. Сотталушылардың туғандары үкіммен келіспейтінін айтты. Көршіл отырып шықты. Міне енді да ана сеңірап пенмен немене дискіде ештеңе жоқ, бала ештеңе айтпаған жұмыста. Сонда да мінекей ардагер деген қанішер соттатып отыр міне баланы. Тергеуші. Үкіммен келіспейсіз ба? Үкіммен келіспейсіз ба сіз? Баланың жас өмірі. Үкім енді өзгермен шығар. Мен арызлансам бұлар одан сайын көбейтіп берейін деп тұр. Әділет жоқ. Әділет сіз бәрі. Әділет жоқ. Мына міне балдардың баланың ештеңе айтпаған жұмыста, сөзін тыңдадым мен стенографияда. Не де жаңа қомда жаза берген, отырып жаза берген, ана айтты, мынау айтты, шай ішті, ет жеді, бірдеңе қылды, сүйді, тішті деп жаза берген. Сотталушылардың жазасын өтеу мерзімдері қамауға алынған күннен бастап есепке алынды. Сонымен қатар олардан сот ісінің шығындары өндіріледі. Соттың үкімімен келіспеген жақ 15 күннің ішінде апелляциялық шағым түсіре алады. Гүлнара Жолжанова, Сергей Калашников, Тәулік. Сыбайлас жемқорлықпен күрестің тағы бір жолы. Бұдан былай мемлекеттік қызметші пара алып істі болатын болса, оған қатысты сот процесі сол айыпталушы қызмет еткен мекемеде ұжымның қатысуымен өтеді. Өзгерге сабақ болсын деген ниетпен тиісті құжатқа бүгін қол қойылды. Алдағы уақытта меморандум аясында осы мемлекеттік қызметшілерге қатысты сыбайлас жемқорлық істері қаралған кезде сол мемлекеттік қызметшілердің ұжымын шақыру практикасы енгізіледі деп жоспарланып отыр. Сонымен қатар осы сот алқаларын сол мемлекеттік органның өзінің ғимаратында өткізу жоспары бар. Ұжымды қосып солардың көзінше осы мемлекеттік қызметшілерге қатысты. Енді бұл өздерінің әріптестерінің осындай қылмыс жасаған үшін тиісті қылмыстық жауапкершілікке тартылып жатқандығын профилактикалық сабақ болсын деген
мақсатпен. Облыстық сот пен облыстық мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департамент арасында өзара ынтымақтастық меморандумы жасалды. Меморандумға облыстық сот төрағасы Сәкен Абдолла және облыстық мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің басшысы Расул Медетов қол қойды. Құжат алдағы уақытта қос мекеменің жемқорлықпен күресте бірлесе әрекет етуін көздейді. Ал көшпелі сот отырысы әр 90 сайын өтіп тұрады. Жемқорлықпен байланысты процеске айыпталушы ұжымы және мемлекеттік мекемелердің бірінші басшылары қатыстырылады. Еңбек департаментінде сот шешімімен көлік жүргізу құқығынан 3 жылға айырылған адам жүргізуші болып жұмыс істеп келген. Ол департаменттің көлік жүргізушісі болып 1,5 жыл жұмыс жасап жалақы сыйақы алып келген. Ал мүгедектікті белгілеуге қатысты азаматтардан оған қажетті құжаттар мен көшірмелерді талап ету түріндегі арнайы мемлекеттік өкілеттілік еңбек шарты бойынша жұмыс жасап жатқан қызметшілерге берілген. Мұның бәрі облыстық еңбек әлеуметтік қорғау және көші-қон департаменті жұмысына жүргізілген сыртқы талдау барысында анықталды. Бүгін облыс әкімдігінде облыстық мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті жиын өткізді. Онда сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін талдау қорытындылары жария етілді. Мысықтардан шыққан жағымсыз иіс тұншықтырып барады. Әбілқайыр хан даңғылындағы номері 3-ші үйдің тұрғындары жер төлелеріне көптен бері қоныстанып алған мысықтарды сыртқа шығара алмай әлекке түскен. Кеше күніз ақ мысық қуалаған тұрғындардың әрекетінен түк шықпаған. Толығырақ тілші бейне материалында. Наталья Новикова бұл үйде ұзақ жылдан бері тұрады. Үй жануарларын жақсы көретін тұрғынның үйінде бір мысығы бар. Ол үй жануарларын асырауға қарсы емес. Тұрғынның айтуынша өз пәтерінің қасындағы зоодүкеніне келушілер осы маңайдағы жабайы жануарларға әрқашан тамақ әкеп тастайды. Тамаққа үйренген жабайы мысықтар көбейіп, олардың жер төлелеріне қоныстанып алған. Наталья жақында бұл маңнан 30-ға жуық мысық көрген. Потому что мы постоянно открываем окна, проветриваем. Үйдің төменгі бөлігі әбден сасып кетті. Енді жануарлардың жанашырымыз деп осыншама сасып отырамыз ба? Жанашыр болса келіп, бір-біреуден үйлеріне алып кетсін. Түнімен мияулайды. Бір-біріне айбат шегіп, дауыстары қатты шығып жатады. Осы 5 күннен бері қатты иістері бүкіл қабатты алып кетті. Кейбір адамдардың аллергиясы бар. Солар қайтпек. Тұрғындардың арызы бойынша бұл үйге жауапты пәтер иелері кооперативі қызметкерлері бірнеше рет жер төлелерден мысықтарды қуыпты да, бірақ әбден жылыға үйреніп алған жануарлар бұл жерден кеткісі жоқ. Оның үстіне зоодүкенге келуші қайырымды жандар мысықтарға күнделікті тамақ әкеп үйретіп тастаған. Біз тұрғындардың да мысықтардың да зардап шекпегенін қалаймыз, дейді корпоратив төрайымы. Көрдіңдер ма, жаңа кіргенде өліп жатқан мысық жоқ, ойбай. Олар деген мысық деген кіреді, шығады, өздері біледі, кіретін несін де біледі, мезгілін шығады, мезгілін, ойбай. Біз совсем не емеспіз ғой енді оларды өлтіріп. Ашық тұр, бірақ совсем подвалда ашық қалдырылмаймын, өйткені ананың ішінде АТП бар. Ол деген 5 миллионның заты. Тұрғындардың модернизациямен қойған 5 миллион прибор учеты тұр. Мен подвалды совсем ашық қалдырылмаймын. Енді ертең бұйырса келіп өздеріміз қараймыз деп атыр ғой. Тапса ұстап алсын үйлеріне. Кеше жертөлеге санитарлық тазалық жүргізген пәтер иелері кооперативі қызметкерлері 3 мысықты шығарып үлгерген, қалғандарын ұстау мүмкін болмай тұр. Жануарларды толықтай шығарған соң жертөленің барлық тесіктері бітеледі. Жұлдыз Мейірханова, Алексей Оразов, Тәулік. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Облыстық медициналық ұйымдарға бағытталатын қаржы көлемі 4,5%-ға ұлғайды. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының өңірлік филиалы биыл қаңтар айында жергілікті аурухана емханаларға 7,1 миллиард теңге көлемінде алдын ала төлем жасаған. Бұл жөнінде бүгін қордың облыстық филиалының директоры Гүлмира Қожаниязова мәлім етті. Айман Болатқызы жалғастырады. Аймақтағы медициналық ұйымдарға бағытталып жатқан қаржы көлемі 4,5%-ға ұлғайды. Биыл ақтөбеліктерге 39,1 миллиард теңгенің медициналық көмегі тегін ұсынылады. Оның 7 миллиард теңгеден астамы аванс ретінде аурухана емханаларға аударылған. Яғни тегін ұсынылатын медициналық көмектің 18%-ын әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры сатып алып қойды. 2019 жылының басында медициналық қызмет жеткізушілер дерек қорында облыс бойынша 96 медицина ұйымы енген болатын, оның ішінде 44-ті немесе 45,8% мемлекеттік, 52 немесе 54,2% жекеменшік клиникалар. Яғни мемлекеттік тапсырысты орындауға құлшыныс берілген жекеменшік
клиникаларын саны өткен жылмен салыстырғанда 7-ге артып отыр. Бүгін қордың жергілікті филиал басшылығы облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысы Әсет Қалиевпен бірлесе баспасөз мәслихатын өткізді. Әсет Қалиев те басқарма алдында тұрған негізгі міндеттерге тоқталды. Біздің денсаулық сақтау басқармасы тарапынан жүргізіліп отқан негізгі жұмыс бұл мына тұрғындарға амбулаторлық емханалық деңгейде және стационарлық деңгейде көрсетіліп отқан медициналық көмектің қолжетімділігін және сапасын арттыру бойынша ең негізгі мақсат қазіргі мына жүзеге асырылып отқан денсаулық мемлекеттік бағдарламасына сәйкес учаскелік қызметкерлердің учаскелік дәрігерлерге жүктемені азайту негізгі индикатор. Биылға біз 1500-ге қол жеткізуіміз керек. Былтыр 23 мыңнан аса облыс халқы жеке клиникаларда тегін емделген. Биыл мемлекеттік тапсырыс бойынша 63 ұйым тегін медициналық көмек көрсетеді. Оның 25-і жеке медициналық мекеме. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысы Әсет Қалиев халыққа Дамумед мобильді қосымшасын пайдалануға кеңес етеді. Бұл ақпараттық жүйе аурухана, емханалардан қажетті ақпаратты дер кезінде алып отыру үшін тиімді. Сондай-ақ үйге дәрігерді шақыру, дәрігерге қаралу үшін кезекке тұру, әр дәрігердің қабылдау уақытын білу онлайн жүзеге асырылады. Бүгінде облыста Дамумедті 156 мың адам пайдаланды. Отыр. Аймақтың денсаулық сақтау саласында 68 жұмыс орны бос тұр. Бізге гинекологтар, анестезиолог, реаниматологтар жетіспейді. Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медициналық университетінің түлектерін резидентураға алып мәселені 2 жылда шешуге күш салып жатырмыз, деді Ақтөбенің бас дәрігері. Айман Болатқызы, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Талдықорғанда Қазақстанда тыйым салынған ДВК партиясына қатысы бар деп айыпталған тұрғын шартты түрде бір жылға сотталды. Бұл туралы Қазтаг хабарлайды. Ол сонымен қатар сот шығындарын қоса өтейді. Естеріңізге сала кетейік, Мұхтар Әблязов құрған Қазақстанның демократиялық таңдау партиясы былтыр наурыз айында экстремистік деп танылып, қызметіне тыйым салынған болатын. Ел және шетелдегі өзге де ақпараттар легі келесі топтамада. Бүгін таңертең Пәкістан Үндістанның Джамму және Кашмир штаттарындағы елді мекендерді атқылады. Үндістан әскері қарсы оқ жаудырып, атыс бір сағаттан соң тоқтаған. Үндістан мен Пәкістан арасында қақтығыс кеше ұшыға түсті. Үндістанның бір ұшағын атып түсірген, екіншісі жоғалған. Екі ұшқышты Пәкістан тарапы тұтқынғалған. Исламабад үндістандық ұшақтар өзінің әуе кеңістігін бұзғанын хабарлады. Пәкістан премьер-министрі Имран Хан Үндістан басшылығын келіссөзге шақырды. Ядролық әлеуеті бар бұл екі елдің арасындағы ахуал 14-ші ақпан күні Үндістанның Джамму және Кашмир штаттарында әскерилерге жанкешті содыр шабуыл жасап, 50-ге жуық сарбаз қаза тапқаннан кейін нашарлады. Бұл әрекетке жауап ретінде Үндістан осы аптада Пәкістанда ланкестердің нүктелеріне әуе соққыларын жасап, 300 содырдың көзін жойған. Қазақстан, Үндістан мен Пәкістан арасындағы әскери саяси жағдайдың шиеленісіне байланысты алаңдаушылық білдірді. Қазақстан тараптарды барынша ұстамдылыққа және халықаралық құқық нормаларын сақтауға, аймақтық және жаһандық қауіпсіздік мүддесін бірінші орынға қоюға шақырды. Мәлімдемені Сыртқы істер министрлігінің баспасөз қызметі таратты. Астана дағдарыстан шығудың тиімді әрі қолайлы жолы ашық және сындарлы саяси дипломатиялық диалог өткізу екенін атап өтті. Эйр Астана бүгінге белгіленген Делиге ұшатын рейстердің бәрін тоқтатты. Бұл туралы әуе компаниясының баспасөз қызметі хабарлайды. Бұған Пәкістанның әуе кеңістігін 1 наурызға дейін жабуы себеп. Қазір Эйр Астананың кол орталығы ұшпай қалған рейстердің жолаушыларын тасымалдау мәселесін қарастырып жатыр. Кеше Делиден ұша алмай қалған Дели Алматы бағытындағы ұшақ бүгін Амман корольдігінің астанасы Маскатқа жеткен. Жанармайын толтырып Алматыға бет алмақ. Рейс кешке қонады. Үндістан мен Пәкістан арасындағы кикілжіңге байланысты Пәкістанның әуе кеңістігін жауып тастауынан өзге де мемлекеттердің ұшақтары басқа елдер арқылы ұшып шығуға тырысып жатыр. Мәскеу мен Дамаск ақшты Сириядан әскерін шығаруға және Эр-Рукбан лагерінде заңсыз ұстап отырған тұрғындарды босатуға шақырды. Ресей мен Сирияның бірлескен мәлімдемесінде ақш қолдайтын Магавир Әс-Саура тобы бастаған содырлар тұтқындағы босқындар үшін ақша талап етіп отырғаны жазылған. Эр-Рукбан босқындар лагері америкалық әскер бақылау орнатқан Эттанф елді мекенінде орналасқан. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша бұл жерде қазір 50 мың босқын бар. Лагердегі гуманитарлық жағдай ушыққан. Түрлі ауру олар тарап азық-түлік дәрі-дәрмек таусылған. 19 ақпан күні екі гуманитарлық дәліз ашылған. Біріккен ұлттар ұйымы, Иордания және Ресейдің қолдауымен ашылған өткізу бекеттер арқылы босқындар шығарылып, Дамаскының маңындағы орталықтарға орналастырылмақ.
Солтүстік Корея жетекшісі Ким Чен Ын қарусыздану шарасын өткізуге дайын екенін мәлімдеді. Бұл туралы ол Ханойда АҚШ президенті Дональд Трамппен кездесуде айтты. Сонымен қатар ол Пхеньянда АҚШ-тың үйлестіру бюросын ашуды құптады. Кеше президенттер бет-бет кездесіп, бүгін кеңейтілген форматтағы келіссөздер өтті. Келіссөз қорытындысы бойынша Ханой декларациясы қабылданады деп жоспарланған болатын. Алайда тараптардың пікір қайшылықтарына сәйкес құжатқа қол қойылған жоқ. Ақ үйдің баспасөз хатшысы Сара Сандерс делегациялардың байланысы жалғаса беретін мәлімдеді. Трамп келесі АҚШ Солтүстік Корея саммиті әзір болмауы мүмкін деп жауап берді. Ұлыбритания парламенті наурызда Еуроодақтан шығу бойынша қайтадан дауыс беру мүмкіндігіне ие болды. Депутаттар Брюссель мен Британ үкімет арасында жасалған мәміле шарты бойынша қатаң Брекситті немесе одақтан шығуды кейінге шегеруді таңдайды. Премьер-министр Тереза Мэй Брексит әуелден жоспарланған 29 наурызда жүзеге асу үшін барын салуға уәде берді. Брюссель мен мәмілеге дауыс беру 12 наурызда өтеді. Ұлыбритания парламенті Солтүстік Ирландиямен араға шекара орнату талабымен келіспей отыр. Тараздағы жарылыс кезінде зардап шеккен екі адамның жағдайы ауыр. Тағы екі адам орташа ауыр күйде емделіп жатыр. Апат болған жерде екі жедел жәрдем бригадасы кезекшілікте. Мектепке орналастырылған тұрғындарға дәрігерлер мен психологтар көмек көрсетіп жатыр. Оларға 58 адам жүгінген. Естеріңізге сала кетейік, кеше таңертең Таразда тұрғын үйде жарылыс болып, үш қабат қирап қалды. Тұрғындар түгелдей эвакуацияланған. Үш адам қаза тауып, 9 адам зардап шеккен. Оқиға бойынша үкіметтік комиссия құрылды. Төтенше жағдайлар комитетінің мәліметі бойынша, жарылысқа газ қондырғысын дұрыс пайдаланбау себеп болуы мүмкін. Апат орнында шұғыл штаб құрылды. Көппалалы отбасыларға мамыр айынан бастап баспана беріледі. Бұл туралы индустрия және инфрақұрылымды дамыту министрі Роман Скляр мәліметті. Оның айтуынша қазір республика бойынша 340 мың көппалалы отбасы бар. 28 мың отбасы тұрғын үй кезегінде тұр. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес біз 7 жылдың ішінде жыл сайын 6 мың жалдамалы пәтерді салып отырамыз. Сөйтіп 2025 жылға дейін 40 мыңнан астам жалдамалы пәтер тұрғызылады. Сол кезде кезекте тұрған көппалалы отбасылардың баспана мәселесі толығымен шешіледі, деді Скляр. Үкіметтің бүгінгі отырысында. Қазір арнамызда шағын жарнама, жаңалықтарымыздың келесі бөлімінен көретіндеріңіз. Облыста туберкулезге қарсы айлық өтіп жатыр. Ақтөбелік 1500 бала құрт ауруымен ауырады. Колледж түлектері жұмыспен қамтылды. Жұмыс берушілер жастарды өндірістік тәжірибе кезінде іріктеп алған. Анық көріп, тамаша көрінуге сізге «Взгляд» оптикасы көмектеседі. Науқан, стилді көзілдірік жиектемелері 500 теңге. Көзілдірікке тапсырыс берсеңіз, компьютерлік диагностика тегін көрсетіледі. Линзалардың барлық түрлері – бибокалды, астигматикалық, прогрессивті. Түрлі түсті контактілі линзалар бар. Көзілдірік 15 минутта жасалады. Кез келген күрделіліктегі жөндеу – үзіліссіз, демалыссыз. Біз сіздерге қуаныштымыз. «Взгляд» оптикасы. Уәлиханов көшесі 32, теміржол вокзалы аялдамасына қарама қарсы. Хабардар бол, тонуста бол. 101.4 FM Ақтөбе радиосы. Радионы онлайн тыңда. Сүйікті радиостанцияңды тыңда. Өз телефоныңнан қалаған жерде. Ақтөбе радио онлайн тыңдаңыз. www.aktoberadio.kz сайтында. Aktoberadio.kz сайтында. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Облыста өткен жылы құрт ауруын жаңадан жұқтыру деректері едәуір азайған. Дегенмен жасөспірімдер арасында туберкулездің өткір түрімен ауырғандар саны 1500-нан асқан. Өңірде туберкулезге қарсы айлық өтіп жатыр. Соның аясында бүгін облыстық туберкулезге қарсы күрес диспансерінде дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Туберкулез жазылатын ауру, жұқпалы дерт көп жағдайда өкпені кейде омыртқа, бүйрек жыныс мүшелері буын секілді ағзаның әртүрлі органдарын зақымдайды. Егер науқас адам дер кезінде ем қабылдаса, аурудан құлан таза айығып кете алады. Былтырғы деректер бойынша құрт ауруынан өлім жітім көрсеткіші 11%-ға аз. Тұрғындар арасында туберкулездің созылмалы түріне шалдыққандар саны да азайып келеді, дейді облыстық туберкулезге қарсы күрес диспансерінің бас дәрігері. Туберкулездің жұқпалы түрі ошағындағы балаларды оқшалау және оларды
арғы емін қалыптастыру санаториядағы және де туберкулез емін аяқтаған науқастардың арасындағы жұмыстарды санаториялық емдердің жалғасуы және оның қайталанбас үшін профилактикалық жұмыстар туралы және де жұмыстар мына туберкулезге күресті біздің мына сақтандыру медициналық әлеуметтік сақтандыру медициналық кезеңіндегі жұмысты қалай істейміз, оның сапасы қалай болады, сол туралы біраз жұмыстар жүргізіледі. Ерлан Тәтімовтың айтуынша, қазір облыстық туберкулезге қарсы диспансердің мамандары қаланың барлық учаскелік емханаларында қабылдау жүргізеді. Бұл дені сау азаматтардың туберкулезбен ауыратын науқастармен қарым-қатынасқа түспеуіне, тұрғындардың медициналық көмекке қол жетімділігін қамтамасыз етуге мүмкіндік беріп отыр. Қаладағы барлық емханаларда флюорографиялық кабинеттер жұмыс жасайды. Туберкулездің алдын алу мақсатында жаңа туған нәрестелерге БЦЖ екпесі егіледі. Екпесі оң нәтиже беріп, ісінген балалар өңірдегі шағала құрайлы шипажайларымен қатар Көкшетау қаласындағы сауықтыру орындарына жіберледі. Жоспар бойынша бұйыл 2,5 мыңға жуық бала сауықтыру орындарында емдім қабылдайды. 2018 жылдың көрсеткіші бойынша 2379 бала сауықтыру орнында өту керек. Соның бүгінгі күнде 82,8% өтті. Яғни осы бірінші, екінші 90-да қалған балалар өтеді. Ну, және де биыл 2019-дың тіркеліп жатқан науқастардың арасындағы оқшалауға жататын, сауықтыруға жататын балдар бар. Олар өз кезеңімен өте береді. Облыстық туберкулезге қарсы диспансердің хирургия бөлімшесінде жыл сайын өкпе мен өкпенің қабығына 300-ге жуық операция жасалады. Былтыр хирургиялық көмекке тең өңірдегі ғана емес, еліміздің батыс өңіріндегі басқа да облыстардың тұрғындары жүгінген. Көпшілік жағдайда науқастардың зақымдалған тіндері бөлшектеліп немесе өкпелері операцияның көмегімен алынып тасталған. Жұлдыз Мерханова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Бірінші Наурыз алғыс айту күні. Осыған орай ертең түскі 11:30-да қазақ халқына мың алғыс стелласы маңында мерекелік шара өтеді. Оған облыс әкімі Оңдасын Оразалин қатысып, ақтөбеліктерге құттықтауын жолдайды. Ақтөбе қаласында осы алғыс айту күніне 35 шара жоспарланған, оған 5000-ға халық қамтамасыз етіп отырмыз. Ол 27-ші ақпанда басталды, 28-ші 1-ші наурызда өтеді. Енді үлкен шарамыз ертең қазақ халқына мың алғыс орталығында өтейін деп отыр. Бұнда өзге ұлт өкілдерінің қатысуымен алғыс айту күніне арналған қазақ халқына мың алғыс стелласы жанында алғыс айту парызым атты мерекелік бағдарлама өтеді. Өнер ұжымдарының қатысуымен өтетін мерекелік шарада көпшілікке арналған бағдарлама ұсынады деп айтқым келеді. Бүгін облыстағы кәсіпорындар колледж түлектеріне жұмысқа орналасқан жөнінде сертификаттар тапсырды. Техника-технологиялық колледжін бітіретін 126 жастың 79-ы қаладағы мейрамханалар мен дәмханаларға көлік жөндеу орталықтарына қабылданды. Бұл мамандық қазір өте сұранысқа ие болып тұрған мамандық, себебі қазір өздеріңіз білетіндей технологиялар өте машинаның технологиясы өте қарқынды дамып келе жатыр. Сол себепті қазір міне осы колледжін оқып жүрген уақытында мен саяхат институтына практикаға бардым. Яғни сол саяхат институтына кейін мастер институтына практикаға бардым. Қазіргі таңда міне мастер институтына жұмысқа қабылданып, сол жерде электромеханик бойынша жұмыс істейін деп жатырмын. Кәсіпкерлердің айтуынша, қазір қоғамдық тамақтану саласы техникалық мамандарға мұқтаж. Жұмыс берушілер өндірістік тәжірибе кезінде өзінің кәсіби шеберлігін көрсете білген түлектерді таңдаған. Көбі арнайы емтихан тапсырған. Жастарды алдын ала жұмысқа орналастыру дуалды білім берудің нәтижесі. Колледж басшылығы өңірдегі кәсіпорындармен іскерлік байланыс орнатқан. Бүгін мейрамханада өткен шара барысында жас аспаздар пісірген тағамдар көрмесі өтті. Шеберлік класстары ұйымдастырылды. Қаладағы шығармашылық академиясы жаңа дәрежеге ие болды. Академияның енді Қазақстан ұлттық ЮНЕСКО клубтары федерациясының Ақтөбе облысындағы аймақтық өкілдігі деген мәртебесі бар. Бүгін арнайы сертификаттарды ЮНЕСКО өкілі келіп тапсырды. Қазақстандағы ЮНЕСКО клубтарының, соның ішінде Ақтөбе облысы бойынша ЮНЕСКО клубтарының өкілдігі болып, бүгін біз тағайындалдық. Соның ашылу салтанатына қош келдіңіздер деймін. Енді Ақтөбе облысы бойынша 8 клуб бар. Соның бірі осы шығармашыл академиясы. Былтыр бұл ашылған мезеттен бастап өтініш білдіріп ЮНЕСКО клубқа енген болатынбыз. Соның аясында көптеген шаралар өткіздік. Бізді қолдап клубымызды Ақтөбе облысы бойынша өкілдік қылып тағайындап жатыр. Енді жұмыс жасаймыз, сенімін ақтаймыз деп сендіремін.
Бүгінгі шара барысында академияға келген қонақтар үшін шеберлік кластары өтті. Қазір Қазақстанның 40 қаласы мен 12 ауылында 127 ЮНЕСКО клубы бар. Оған 8000-ден астам адам мүше. Ойым үш бағыт шеңберінде ірі жастар бағдарламаларын жүзеге асырады. Ол шығармашылық, білім, мәдени мұра және тұрақты даму. Ақтөбеде ЮНЕСКО-ның 8 клубы бар. Олар қалалық оқушылар сарайы, қалалық көркемсурет лицейі, білім инновация лицей-интернаты номері 1-ші балалар музыка мектебі, Назарбаев зияткерлік мектебі және Бадамша ауылындағы балалар шығармашылық мектебі мен темірдегі көркемсурет мектебінің жанынан жұмыс істейді. Палетаға 20 жыл, мерейтойға орай барлық тондар фабрика бағасымен, қара күзелішіктерінің тізеге дейін көтірі сыйлық картасымен, бар болғаны 245 мың тенгеден, науқан 15-ші ақпанға дейін. Қыс бойы бізде өте ыстық. Ақтөбе радиосы, Рика ТВ телеарнасымен Эврика газетінде ыстық қыс. Жарқая зима науқаны бұл 50%-ға дейінгі жарнамаларды жалға алу, клиенттерге арналған орналастырумен жағымды бонустар туралы үздік жеңілдіктерді ұсынады. Көбірек білгіңіз келе ме? Қоңырау шалыңыз 220-250-222-300. Эврика газеті баспа нұсқасында сәрсенбі күні шығады. Эврика газеті электронды нұсқада кез келген күні оқылады. www.rikatv.kz сайтында жаңа номер мен материалдардың мұрағаты, фотосуреттер мен бейнелер, сауалнамалар мен байқаулар және тағыда көптеген қызықты нәрселер бар. Оқыңыз, түсініктеме беріңіз, тақырып жіберіңіз. Эврика газеті енді Android және iOS мобильді қосымшасында.